қазір еліміз бір ауыр жағдайды бастан кешіріп жатыр. На коронавирус індеті бүкіл жер шарын, дүние жүзін шарпып, барша адамзат қауымына бір қатер төндіріп тұр қазір. Енді осы індеттің салдарынан біз қаншама асыл азаматтарымыздан айырылдық. Мен бүкіл халыққа қайғырып көңіл айтам. Әрине оңай емес. Дегенмен медицина саласының мамандары бар күш-жігерін жұмсап, бір жан кешті еңбек етіп күресіп жатыр қазір. Қалай десек те, ең алдымен басымыздың амандығы, деніміздің саулығы өзіміздің қолымызда және өз жауапкершілігімізде екенін біз ешқашан ұмытпауымыз керек. Сонда ғана біз медицина саласының мамандарының бір жағына шығысып көмек етеміз. Осыны ұмытпағаным үшін. Енді қазақ халқы өзінің тарихында небір қырғынды да, сүргінді де, ел ауған, жұрт тозған небір қиын кезеңдерді бастан кешірді. Сол нәубеттің бәрінен аман есен өтіп бүгінге жетті. Біз енді қандай қиындық туса да барлығына сынақ деп қарайтын халықпыз ғой. Сондықтан бұл да бір сынақ шығар дейік. Мүмкін біздің өмірге деген көзқарасымызды, бір санамызда қалыптасып қалған, қатып қалған стереотиптерді бір белінен сызып тастайтын бір үлкен өзгеріске алып келетін ауыртпашылық шығар. Соның бастауы шығар. Қалай десек те, енді осы бір ауыр күндерден басымыз аман, бауырымыз бүтін, биік рухпен, мықты төзімділікпен, өзімізге тән қажыр қайратпен, қазаққа тән қайсарлықпен аман есен еңсеріп өтуге тілектеспін. Ең алдымен өзімізді сақтайық, жақынымызға жанашыр болайық. Бір алаңсыз күндерімізге аман есен жетейікші.